Коронавирус ауру емес. Әлем алпауыттарының астыртын сөз байласуы. Вирусты жер жақандағы халықтың санын реттеу үшін арнайы ойлап тапты. Сапалы вакцина жасау үшін кемінде 5 жыл керек. Әлемдік пандемиямен қатар өрбіген алып қашпа сөздің кейбірін өмірдің өзі күн тәртіптен алып тастаса, вакциналау кампаниясының басталуымен жаңа конспирологиялық күдіктер пайда болды. Екпе ем болмайды. Керісінше екен, вакциналау мен карантиндік талаптар адам құқықтарын шектейді мыс. Осы әңгімелердің қайсы факт, қайсы фейк? Бірінші пікір. Вакцина ауды міндеттеу адам құқықтарын бұзады. Жоқ, мне кажется, ол дұрыс деп ойлаймын вакцинация. Кейбіреулер ауырмайды екі вакцина, кейбіреулер жаман ауырып жатыр да, мен таныстарым алған бар. Мен ойымша дұрыс емес, мәжбүрлеген. Салдыр деп отыр, салдырасың ба? Салдыңыз ба? Жоқ, салған жоқ. Коронавирусқа қарсы вакциналау кампаниясы басталған 6 айдың ішінде еліміз бойынша жалпы саны 9 266 699 адам вакцина алды. Оның 5 429 636 екпенің алғашқы компонентін салдырса, 3 837 063 адам вакцинаның толық компонентін алып үлгерді. Мамандар қоғамдық иммунитет қалыптасу үшін халықтың 60% екпе алу керек десе, жетекші мемлекеттер халқын толық вакциналауға әрекет жасап жатыр. История такова, что еще с 19 века в ряде стран... Адамзат тарихында 19-шы ғасырдың соңында бірқатар мемлекет кейбір вакциналарды міндетті екпелер қатарына кіргізді. Бұл дұрыс па, бұрыс па, мен білмеймін. 20-шы ғасырда міндетті вакциналар жүргізілетін мемлекеттер қатарына тағы бірнеше ел қосылды. Бұл елдерде екпе алмаған азаматтардың заң алдында жауапкершілігі бар. Денсаулық сақтау министрлігінің 2 тамыздағы ақпараты бойынша ауруханаларда ем алып жатқан 101702 науқастың 1676-сы ауыр жағдайда, 402 науқас өте ауыр, және 196 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Еліміздің бас дәрігері ауруы асқынған науқастардың 99,9% екпе алмаған азаматтар деп мәлімдеді. Вакцинациялау арқылы аурудың жұқтыру жиілігін төмендетуге болады. Әзірсе ересектер қауымына келетін болсақ, осы вакцинацияны неғұрлым жиі және тез арада өз уақытысында алудың нәтижесінде мына әзірсе ерте жастағы балаларымызды, жалпы балаларды осы аурумен жұқтыру көрсеткішін едәуір төмендетуге болады. Алайда мамандардың уәжіне сенбейтіндер, көнбейтіндер көп. Олар жалпы вакциналау адам құқықтарын бұзу, ал міндетті екпе тіпті қастандық деп түсінеді. Мамандар құқықтардың бұзылуы туралы әңгіме бастамас бұрын түсініктерді анықтап алу керек дейді. Екі түсінікті анықтап алу керек. Құқықтардың шектелуі мен бұзылуы екі бөлек. Жеке басының қауіпсіздігі мен қоғам қауіпсіздігі деген ұғымдар бар. Мысалы, жол жүру ережесі бойынша сіз оң жақтағы жолақпен жүруге міндеттісіз. Бұл сіздің құқығыңызды бұзбайды, бірақ шектейді. Бұл жерде де дәл осындай жағдай. Заңгерлер құқықтардың шектелуінің өзі заңды негізде, үкімет қаулысына сүйеніп іске асып жатқанын айтады. Ал вакциналау баламасыз жол емес. Жұмыс берушінің вакцина алудан бас тартқан қызметкерге жұмыскерді жұмыстан босату ол заңсыз болып табылады. Бас тартқан жағдайда вакцина алудан, онда ол жұмыскерді қашықтан жұмыс істеуге ауыстыруға мүмкіндігі бар. Немесе үшінші жағдайда вакцина алғысы келмейтін, бірақ жұмысын офлайн жалғастырғысы келетін қызметкерлер аптасына бір рет теріс нәтижелі ПТР тест анықтамасын ұсынуы тиіс. Екінші пікір. Азаматтардың денсаулығы туралы мәліметті талап ету, құқықтарын шектеу. Оны вообще түсінбедім өзіміз не үшін олай жасап жатқанын, бірақ ол мне кажется дұрыс емес деп ойлаймын. Коронавируспен ауырды ма ауырмады ма оны тексерген дұрыс болды. Басқа адамдарға жұқпас үшін да ашық предложениесін мысалы кірген кезде ол коронавирус жұқтырған жұқтырмағанын білініп тұрады. Ашық болу адамның ауру ауру емес екенін білдірмейді де ғой ол негізінде. Неге? Жай приложение, менің ойымша солай ойлаймын негізінде. 2020 жылдың 13 наурызынан 2021 жылдың 1 тамызына дейін 587952 адамда коронавирус клиникалық түрде расталды. Оның 6043-ы қайтыс болды. Ковид-тестпен расталмаған 61255 адам тіркеліп, оның 3740-ы көз жұмды. Мамандар аурумен күресумен қатар оның таралуының алдын алу шараларына мән беру керек дейді.
ашық қосымшасын пайдалану арқылы әрбір науқастың дәл қазіргі жағдайдағы өзін сезіну немесе осы коронавирусты эпидахуалдық жағдайына байланысты қандай да бір мәлімет алуға болады. Яғни бұны қызыл деңгейі ауру немесе жіті қандай да бір ауруханада немесе емханада ем қабылдап жатқаны туралы жайлы ақпарат, сары бұл карантиндік жағдай, көк мүлдем ауырмайды немесе ауырып өткен күнінде жазылған жағдай туралы, және жасыл бұл вакцинация алынған адамдардың мәліметін көрсетеді. Қатаң тәртіпті тағда шектеу деп түсініп, оған бағынғысы келмейтіндер бар. Алайда мамандар көпшілік жерлерде азаматтардың өз туралы ерікті түрде эпидемиологиялық мәлімет ұсынуының ешқандай қаупі жоқ дейді. Пока ашық не вызывает у нас большой. Әзірге ашық қосымшасы ешқандай қарама-қайшылық тудырып жатқан жоқ. Бұл жердегі ең басты мәселе, қосымша бір ғимаратқа кіру үшін ғана қолданыла ма, әлде азаматтардың жүріп тұруын қадағалайтын жүйе бола ма. Аталған бірінші мақсатты ғана қолданса, қосымшаның қоғамға пайдасы бар, қолданылуы тиіс. Ал екінші мақсат туралы біз әзірге ештеңе білмейміз. Карантиндік талаптарды сақтаумен қатар қосымша мәлімет ұсыну, тек ойын-сауық, спорт, тамақтану және тағы басқа қызмет түрлерін көрсететін мекемелер үшін міндетті шарт. Базар, азық-түлік дүкендері, дәріхана сынды тіршілікке аса қажетті орындарға кіру құқығы шектелмейді. Өзіңіздің ЖСН нөміріңізді енгізуіңіз керек. Яғни, ол дегеніңіз сіздің жеке деректеріңіз. Сондықтан оны талап ету, ол заңға қайшы болып табылады. Тек ерікті түрде сіздің өзіңіздің еркіңізден ЖСН нөміріңізді немесе деректеріңізді беру арқылы ғана ұсыныс жасалуы. Яғни ерікті түрде тек қана ешкім сізге міндеттей алмайды. Үшінші пікір. Вакцина алғандар да ауырады. Өзім ондайды естімедім, білмеймін. Может, жұқтырып жатқандар бар шығар, түсіндің ба? Вакцина салдырған жоқпын, әлі мен ондай коронавируспен ауырып көрмеген. Ақпараттарға сүйенсек, негізі коронавирус жұқтырып жатыр деген әңгіме шығып жатыр ғой. Вакцина алғандардың арасында. Білмеймін, өзім салдырған вакцина, ондай ештеңе болған жоқ. Коронавирусқа қарсы вакциналаудың әлемдегі көрсеткіші мынадай. Шілде айының қорытындысы бойынша әлемде 2 миллиард 221 миллион 330 мыңнан астам адам екпенің алғашқы компонентін алып үлгерген. 1 миллиард 143 миллион 446 мыңнан астам адам толық вакцина алды. Бұл жер бетіндегі халықтың небәрі 15%-ке жуығы. Бірінші этапты вакцинациясын алып, мен вакцинацияландым, ендігі ауырмаймын деген көз қарастар туындап жатыр. Бұл қалыпты жағдайда әлі толық менен иммундық жауаптың қалыптаспаған кезеңі. Иммундық жауап бұл екі этапты вакцинаны алғаннан кейін ғана, оның өзінде 2-3 ай уақыт аралығында ғана антиденелердің түзілуі арқылы қандай да бір осы вирусқа қарсы жауап пайда болады. Бірақ бұл қанша дегенмен де уақытты талап етеді. Денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің мәліметі бойынша вакцинаны толық алған және бірінші бөлігін ектірген азаматтардың ішінен 6420 адам ковид жұқтырған. Оның ішіндегі 5511 азамат Спутник V, 665-і Хаятвакс, 124-і Коронавак және 113 адам отандық Казвакты салдырған көрінеді. Дегенмен мамандар вакцина алып ауру жұқтырғандардың үлесі 0,1% екенін айтады. Вакцинация алғаннан кейінде ауру жұқтыру жиілігі сақталып тұрады. Бірақ дегенмен ауырып өткен күнінде де бұл ауру не жеңіл түрінде өтеді, не симптомсыз түрінде өтеді деген түсінік. Себебі вакцинация тек коронавирусты вакцинацияға қатысты емес. Кез келген тұмау вирусына немесе де басқа ауруларға қарсы жүргізілетін вакцинация бұл мүлдем ауырмайды деген түсінікте емес. Ауру мүмкін, бірақ дегенмен де жеңіл түрде өтеді. Яғни вакцинациялау арқылы біз леталдік жағдайдың көрсеткішін едәуір төмендетеміз. Леталдік жағдай болмайды деген түсінік. Сонымен қорытындылайық. Жұмыс орны талап қойса, қашықтан жұмыс істеуге ауысуға, немесе апта сайын ПТР тапсырып қалыпты жұмыс істей беруіңізге болады. Вакциналау балама ретінде ұсынылады. Көпшілік жерге денсаулығыңыз туралы мәлімет беріп кіру не кірмеу де өз құқығыңыз. Ресми статистика көрсетіп отырғандай, вакцина 100% вирустан сақтамайды. Алайда ауруды жеңіл өткеретініңізге 100% кепілдік береді.